Жаратылыстың басталуы 39-шы тарау. Ал Жүсіп болса, смағұлдық саудагерлер оны Мысырға апарған еді. Сол жерде Потифар есімді мысырлық уәзір Жүсіпті олардан сатып алды. Потифар перғауынның бас қорғаушысы болатын. Жаратқа не жар болғандықтан Жүсіптің қай нәрседен де жолы бола кететін. Осылай ол мысырлық қожайынның сарайында тұрып қалды. Қожайыны Жаратқанның Жүсіпке жар болып, оның қолы тиген заттың бәрінің орайын келтіріп отырғанына көз жеткізіп, оған мейірімін түсірді. Уәзір Жүсіпті жеке қызметшісі қылып, сарайын басқартып, өзіндегі барлық дүние мүлікті де оның жауапкершілігіне тапсырды. Қожайыны Жүсіпке сарайын, барлық дүние мүлкін сеніп тапсырғаннан бері, Жаратқаны оның өзінде, үйіндегі және даладағы барлық иелігінде Жүсіпке ола жарылқап батасын қондырды. Сол себептен Потифар өзіндегінің бәрінде Жүсіпке сеніп тапсырып, тек күнделікті жейтін тамағының ғана қамын ойлады. Ал Жүсіп дене бітімі келісті, келбетті жігіт еді. Күндердің күнінде қожайынның әйелінің көзі Жүсіпке түсіп, жүр, бірге болайық деп еліктіреді. Бірақ Жүсіп одан бас тартып, қараңыз, қожайыным өз сарайындағы барлық істі маған сеніп тапсырып, еш нәрсемен айналыспайды. Бұл үйдегі малайлардың ешқайсысы менен жоғары емес. Қожайыным өзіңізден басқа ештеңені де билігімнен айырған жоқ. Ал сіз оның жұбайысыз ғой. Сонда мен қалайша сондай ауыр қылмыс жасап, Құдайдың көз алдында күнәға батпақпын дейді. Әйел күн сайын қайта-қайта мазалап сөз салса да, Жүсіп ешқашан айтқанына көніп, не жақындасқан, не бірге болған емес. Алайда бір күні Жүсіп жұмысын атқарып жүріп, үйге кірсе, басқа ешбір ер адам жоқ екен. Сонда әлгі әйел оның шапанының етегінен ұстай алып, жүр, бірге болайық деп бұйырады. Бірақ Жүсіп шапанын тастай сала, сыртқа қаша жөнеледі. Жүсіптің шапанын тастай, үйден тұра қашқанын көргенде, қожайынның әйелі үй қызметшілерін шақырып, қараңдаршы, мына көшпендіні бізді мазақтасын деп алып келіпті. Ол үйге кіріп, мені зорламақшы болды. Бірақ мен қатты айғайладым. Ол айғайымды естісімен шапанын қасыма тастай сала қаша жөнелді, деп байбалам салды. Күйеуі үйге келгенше әйел шапанды қасына қояды. Күйеуіне де сол әңгімені айтып беріп, сенің бізге алып келген көшпенді құлың мені мазақ етпекші болды. Бірақ мен шу көтеріп айғайлағанда, шапанын қасыма тастай сала тұра қашты дейді. Қожайыны әйелінің сенің құлың маған осыны істеді деген сөзін естігенде қатты ашуланды. Ол Жүсіпті ұстап алып, патшаның тұтқындары қамалған түрмеге жапқызып тастайды. Алайда Жаратқаны Жүсіпке жар болып, оған шапағатын төгіп, түрме бастығының мейіріміне кезіктірді. Осылай түрме бастығы онда отырған барлық тұтқындарды Жүсіптің қарамағына тапсырып, бүкіл жұмыс оның басқаруымен атқарылатын болды. Жүсіпке тапсырған істің ешқайсына да бастық көңіл бөлмеді. Себебі Жаратқаны Жүсіпке жар болып, оның істеген әрбір ісін оңынан келтіріп отырды.